Бүгін Ақордада мемлекеттік хатшы Гүлшара Абдықалықова экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бас хатшысы Анхель Гуриямен кездесті. Тараптар Қазақстан мен халықаралық ұйымның әріптестік жайын және экономикалық дамудың жаңа моделі жағдайындағы адами капиталды қалыптастыру мәселесін талқылады. Мемлекеттік хатшы мейманға елдегі жүргізіліп жатқан реформалар туралы да хабардар етті. Айта кету керек, Қазақстан мен экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы арасында елдік бағдарлама қабылданып, жол картасы бекіген. Онда 500-ден астам ұсыным қамтылған. Ал аталған ұйымның бас хатшысы әлемдегі үздік қаржыгерлердің бірі. Ол дүние жүзіндегі беделді экономикалық ұйымның бас хатшылығына қатарынан үшінші рет сайланған. We will visit today a number of the... Бұл менің Қазақстанға алғаш рет келуім. Біз Қазақстанмен көптеген салада бірігіп жұмыс істейміз. Бүгін Астанада бірқатар билік өкілдерімен кездесемін, ал ертең Алматыда Еуразия апталығы басталады. Оған осы өңірдегі белді сарапшылар мен экономистер қатысады. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бас хатшысы Анхель Гурия мен Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев та кездесті. Тараптар экономиканың инклюзивтік және тұрақты өсімі, шағын және орта кәсіптің дамуы, халықтың әлеуметтік аз қамтылған тобына қолдау таныту сынды бірқатар мәселені сүзгіден өткізді. Евразия апталығының Қазақстанда өткізілгені үшін алғысын білдірген бас хатшы ұйымның парламенттік желілері аясында ынтымақтастықты арттыру туралы ой қозғады. Сенат төрағасы ұйымға мүше елдердің тәжірибесі сөйнетіндігін жеткізіп, бірлесе жұмыс істеуге әзір екендігін айтты.